Сәлеметсіздер ме? Бүгін меренговый рулет жасайтын боламыз. Рулет өте жұмсақ, нәзік және өте-өте дәмді болады. Ең алдымен біздің ыдысымыз және миксердің вилкасы құрғақ болу керек. Оған 5 жұмыртқаның ақуызын саламыз. Кішкене көпірген соң 220 грамм қант салып, жақсылап араластырамыз. Массамыз 2-3 есеге дейін көбею керек. Сонан соң бір шай қасық лимонның сығындысын салып, тағы да араластырамыз. Біздің массамыз, ыдысымыз төңкергенде төгілмейтіндей болу керек. Сонан соң 2 ас қасық кукуруз крахмалын салып, жақсылап араластырамыз. Массаны пергамент қағазына жайып, 150 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз. Біз пергамент қағазы міндетті түрде сапалы болу керек. Менде фрекенбок пергамент қағазы. Енді крем дайындайтын боламыз. Ол үшін мен 100 грамм маскарпоне, 100 грамм қант ұнтағын алдым. Екеуін жақсылап араластырып, үстіне 300 мл кілегейді құйдым. Кілегей міндет түрде 33%-ден төмен болмауы керек. 33 немесе 35 болу керек. Үшеуін жақсылап араластырамыз. Крем, осындай крем массасына келгенше араластырамыз. Біздің кілегейіміз және маскарпоне міндетті түрде салқындатылған болу керек. Мінекей біздің ақуыз массамыз пісті. Оның бетіне пергамент қағазын қойып, оның үстіне майлық қоямын. Оның үстіне жаңағы газдың решеткасын қойып, арғы бетін айналдырамын. Сонан соң бетіндегі пергамент қағазын алып тастаймыз. Рулетімізді бөлме температурасында суытамыз. Оның үстіне кремдерімізді жағып, өзіңіз қалаған жеміс-жидектеріңізді турап салуға болады арасына. Енді рулетімізді осы пергамент қағазының көмегімен орап шығатын боламыз. Ақырын-ақырын ораймыз. Рулеттер пергамент қағазына жабыспайды. Сонан соң қалған крем және жеміс-жидектермен рулетімізді әсемдейтін боламыз. Менде құлпынай. Рулеттер дайын болған соң тоңазытқышта 2-3 сағатқа қойып қоямыз. Және мен кремнің үстіне ұнтақталған фисташкадан сеуіп шықтым. Ол да өзінің ерекше дәмін беріп тұрады рулетке. Сіз де міндетті түрде жасап көріңіз. Рулеттің ең оңай түрі деп айтсам да болады. Және өте дәмді, нәзік, өте жұмсақ.